Сәлем, достар! Біз бүгін құрт жасаймыз. Бұл сүзіп алынған творог, суы сығып алынған. Бізге осындай сүзбе және тұз керек, тұз және де құрт жаятын себет. Себетке қалаған нәрсеңізді жайсаңыздар болады. Мен газет қоя салдым. Ал тұз салып, араластыруды бастаймыз. Міне, біз тұзын салып, қамыр сияқты жақсылап илеп алдық. Тұзы сіңді. Тұзды өздеріңіз қалағанша саласыздар. Енді құрт істеуге дайынбыз. Бұны дөңгелектеп, дөңгелектеп жайып істейміз. Кеттік! Міне, достар, біз құртты осылай екеу екеуден тез, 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 тез дөңгелектеп шығамыз. Мен уже біразын істеп қойдым, кішкене қалды. Біткесін сосын тағы көрсетемін.